Annyeonghaseyo, сіздермен бірге Роуз. Бүгін бізде аватарка Jisoo мен Blackpink көк төмен, төмен деп қара көк түсті. В общем, түспен аватарка сәйкес келу үшін мен көк түсті таңдадым. Көк түсті таңдаған кейін, егер сіздерде идея болмаса, мен сіздерге бір совет айтам. Бірінші неден интернеттен не іздеп көріңіздер. Фон немесе компьютерлерден қараңыздар. Сол фонды ойлап, мына фон мына суретке сәйкес келетін сияқты деп ойласаңыздар, сол фонды қолданып көріңіздер. Және егер де ешқандай фон сәйкес келмей жатқан жағдайда, бірінші фотоны қиып алыңыздар, суреттерін әдемілеп қиып, мынаны былай қойып көріңіздер, ананы былай қойып көріңіздер, қашамалаш болса да істеп көріңіздер. Одан кейін фондарды бір-бірден қойып көріңіздер. Әр фонның үстінен бір фонды қойып, басқа фонды қойып көріп, әртүрлі текстураларды қолдансаңыздар да болады. И в общем, сөйтіп отырасыздар, мен сияқты 1-2 сағатын өтеді, сосын кейін соңында бір результат шығады. Нормально, өзіңізге ұнады деген результат. Сіз біреуге аватарка жасағанда, өзіңізге жасаған сияқты жасаңыздар, сол кезде примерно күшті аватарка шығады. Аямаңыздар. Әрине, лень болады кейде, ой қойшы, мына фотоны қимай қойшы, ой мына фотоны салмай қойшы деген сияқты. Маған бір концепттағы фотолар қолданған ұнайды. Әртүрлі концепттағы фотолармен маған фото жаса дейді, бірақ мен ондай концепттерді, әртүрлі концепттерді қолдана алмаймын. Jisoo'ның фотосы өте качественный, өте әдемі. Мен сол үшеуін тауып алдым. Сосын кейін өзім сол фотоларды қиып қолдандым. 3 фото. Біреуін білесіздер, сіздер уже көрген шығарсыздар, мен уже Blackpink'тің бүкіл фотолармен жұмыс істеп шықтым уже. Бүкіл дегенде сол How You Like That синглдағы. Может, тағы новый сингл шығайын деп жатыр дейді, альбом болса октябрьда дейді. Егер бұл рас болса, онда қуаныштымын. В общем, келесі синглда бізде бір әншімен бірге болады деді ма? Селена Гомеспен болады деген сыбыстар болды, бірақ ол шын ба өтірік па білмеймін, көреміз енді YG-дің не ойлап жатқанын. В общем, мен суреттерді қидым. Үшеуін мен қысқаша ғана айтып кетемін, өйткені бұл жерде сөйлейтін ештеңе де жоқ. 3 фотоны қидым. Біреуін ортасына қойдым, екеуін екі жақ шетіне қойдым. Біреуін қию маған өте қиын болды, особенно шаштарды. Негізі анандай ұсақ шаштарды қалай қию керек екен, сол маған урок алу керек. Урок қарау керек маған негізі. Өйткені менде қаншама жыл бір фотошоппен жұмыс істегенмен, менде ешқандай ондай жақсы опыт бар деп айта алмаймын. Өйткені мен одно направление бойынша жұмыс істеп жатырмын да, аватарка ғана чисто. Ал маған басқа да направленияларды көру керек. Арттарды жасап көру керек. Мысалы, мен веб аватарка ғана жасаймын, ал арттарды мен жасамаймын. Арт аватарка жасай алмаймын мен. Басқа адамдар керемет жасайды, мен де соны жасауды үйренгім келеді, бірақ қайдан үйренерін білмеймін оны. Адамдар қалай істейтіндерін. Соған мен таңмын. В общем, осында мен сосын жылтыр көк нені тауып алдым, текстураны. Одан кейін артқы жағына қоятын тағы бір әдемі текстура тауып алдым. Сөйтіп артқы жағына текстура қойдым. Одан кейін жылтыр текстураны мен ана 2 суреттің алдына қойдым. Сөйтіп главный фотоны да солай істедім десе де болады. Бұл жерде Jisoo ғана болғандықтан мен бұны уже сіздер Инстаграмнан уже көрген шығарсыздар. Мен бірінші Инстаграмға салам, сосын кейін ол ютубқа шығады. Егер де сұрақтарыңыз болса, бірдеңелеріңіз болса, маған қоя беріңіздер, ютубқа жаза беріңіздер. Ютубқа менде жасаңыздар, мен қатты қуанамын. Менде қазір қалай реклама жасау керектігін білмеймін, сондықтан сол рекламаны жасайтын нені іздеп жатырмын. Если реклама жасауға шамам болса, мен онда рекламаға беремін. И сіздер сол рекламадан тауып аласыздар. В общем, ютубты мен развивать еткім келеді каналымды, бірақ менің қолымнан келмей жатыр. И осылай дайын болды. Көп сөздің қысқасы, көріңіздер өздеріңіз, тез жүргізілген болса да, бұл жерде ешқандай аварсау жүргендер болса, ешқандай қиындық жоқ. Сіздер көріп тұрсыздар, одно и то же. Просто бұл жерде световая схема, анау-мынау сондайлар ғана қолданылған, и все. Бұл аватарканы, негізі аватарканы әдемі қылып тұратын сол аватаркада тұрған адам. Вообще ештеңе әдемі қылмайды, только сол адам ғана, аватаркада тұрған адам ғана сол аватарканы әдемі қылуға қылады сол адам ғана. Сонда сол адамды выделить етіп, сол адамның өзінің әдемілігін көрсетіп, солай аватарка істеңіздер.
Менімен бірге болғандарыңызға рахмет. Әлде менімен бірге боласыздар деген үміттемін. Сұрақтарыңыз болса маған жазыңыздар. Сау болыңыздар.